Tәуелсіздік күні ұзақ жылдардан бері Қазақстанда тиісті деңгейде тойланбайды. Осы үшін бір шара қолдансаңыз. Тәуелсіздік күнінде көшеге біз шыққанда Қазақстанның қалаларында тәуелсіздік күні екенін білейікші. Жүрегіміз бұл ұлт деп, ел деп, патриотизммен толсыншы. Сол үшін бір шара қолданыңызшы. Мен өтінемін сізден, өтінемін, жалынамын керек болса, жалынамын. Өйткені елбасымыз да айтқандай, сіз де көп жерде айтып жүргендей, тәуелсіздік бұл елдің, ұлттың ең теңдесі жоқ құндылығы. Иә? Біз тәуелсіздік үшін жанымызды беруге дайынбыз. Барлық қазақ халқы да солай. Енді лайым ешкім жанын бермесін. Дайым әркім, бүкіл қазақтың түркінің ұлдары, қыздары 100-ден астам өмір сүрсін. Бірақ тәуелсіздік бізге күш беретін ең қымбатты құндылығымыз. Сол үшін де мен сізден өтінемін. Осы тәуелсіздік күніне лайықты деңгейде құттықтайықшы. Лайықты деңгейде тойлайықшы. Көрермен бауырым, қарындас, әпке, аға, әже, апау, сен тіркелмейсіңдер ме? Тіркеліп, оның қасында қоңырау шоу бар екен, сол қоңырау шоуын басып қоймайсыңдар ма? Жаппай пікір қалдырып отырмайсыңдар ма? Мен бөліспейсіңдер ме? Фейсбукта, WhatsApp-та бөліспейсіңдер ме? Тек қана өздерің емес, тіркеліп алып, бала шағаңды, әке шешеңді, досыңды, көршіңді тіркемейсің ба? Енді көмектесуге болады ғой. Өзі нормальный жігіт. Жаман нәрсе айтып отқан жоқ. Ал, мен уақытым жоқ, мен енді кетуім керек, бауырым. Мен айтарымды айттым. Ал, енді, ал, ал жігіттер. Сау болыңдар. Бір ренжитінім, Қазақстанның тәуелсіздік күні, Қазақстанда бұл шын мәнінде мен ойлағандай, мені армандағандай жоғары деңгейде өтпейтін сияқты. Бұған мен қатты ренжимін, мен шынымды айтайын, қатты ренжимін. Мысалы үшін, одан бір екі аптадан кейін жаңа жыл болады, иә? Жаңа жылға дайындықтар мінекей қазірден басталды, иә? Бірақ тәуелсіздік күнінде өте бір жерде бір конференция беріле ме, берілмей ме, одан басқа түк жоқ та. Көшеде сол күн тәуелсіздік күні екенін сезбейсің. Сезінбейсің де, айналаған қарасаң, тәуелсіздікке байланысты өте аз да бір екі жазу ғана дегендей. Бұл дұрыс емес, айналайын. Енді Қазақстан Республикасының халқы осыны көріп отыр, бірақ мен мемлекеттік деңгейдегі адамдарға да айтарым, енді өздеріңіз көрмейсіздер ме, айналайын, иә? Осы Қазақстан еліне ең қымбатты құндылық тәуелсіздік екенін елбасымыз қанша рет айтып кетті емес пе? Сіздер айтып жүрсіздер ғой, тәуелсіздік ешқандай баға жетпес біздің ең ұлы құндылығымыз деп айтып жүрсіздер, иә? Осы тәуелсіздік күнін неге лайықты деңгейде тойламайсыздар, иә? Неге? Халық оны тойлауға дайын. Тек қана сіздер ұйымдастырсаңыздар. Ең болмағанда, мысалы жаңа жылға шыққанда, жаңа жыл жақындаған кезде осы Нұр Сұлтан, Алматы, Астана, Шымкент қалаларының бәрі де үлкен көшелерде жан жақта көреміз ғой, бір безеп бір жарықтар қойып қояды, иә? Бір шыршаларды отырғызып қояды бір жерлерге, дұрыс па, иә? Бірақ тәуелсіздік күнінде неге бүкіл қала қазақтың көк туымен сәнделмесін, иә? Неге бүкіл жерге қазақтың көк туы ілініп қойынып, дәл осында парадтар өткізіліп, халықтың көңілін көтеретін концерттер ұйымдастырып, неге болмасқа? Енді шынымен де тәуелсіздік біздің елдеріміздің, оның ішінде Қазақстанның ең ұлы құндылығы емес па? Мінекей жақында отыр, тағы да тәуелсіздік күні. Тәуелсіздік күнін мен қанша жылдан бері күтіп жүрмін да, қашан лайықты деңгейде тойлаймыз? Қашан лайықты деңгейде тойлаймыз? Мен соған ренжіп отырмын, достар. Сіздерде бүкіл барған жеріңізде соны айтып жүрсеңіздер, сол жоғары жақтағылардың құлағына шалынады деп ойлаймын. Бұл дұрыс емес. Дұрыс емес, айналайын. Мен бұл
Bundan кеңесті айту менің міндетім емес әрине. Ашуланбаңыздар, маған ренжімеңіздер. Бірақ қазақтың тәуелсіздігі түркі баласы ретінде, бала кезінен бастап қазақтың тәуелсіздігін армандап, соған дұға етіп өскен адам ретінде мен үшін де өте қымбатты. Және де сол тәуелсіздік күнін лайықты деңгейде атау өте керек. Және де аталмай жатқаны лайықты деңгей. Мүмкін сіздерге жеткілікті шығар. Маған жеткілікті емес. Мен сол жаңа жылмен салыстырғанда, жаңа жыл сонда керемет тойланып жатқанда, одан бір 10 күн бұрынғы, 2 апта бұрынғы тәуелсіздік күнде, көшеге шыққанда тәуелсіздік күні екенде байқамай қаласың да. Дұрыс емес қой айналам. Енді құрметті мемлекет басшысы Тоқаев мырза, мен сізді сыйлаймын Қазақстан Республикасының президенті ретінде. Тарихты білетін, әлемді білетін, қазақтың ұлы ретінде мен сізді сыйлаймын. Құрметті менің елбасым Назарбаев мырза, атамыз, енді болмайды ғой айналайындарым, болмайды ғой, сіздер менен жақсы білесіздер ғой. Жақсы білесіздер ғой. Енді бұл шетелден келіп бізге ақыл айтып жүр деп ойлап ренжімеңіздер. Олай емес, олай емес. Мен сол Қазақстанның тәуелсіздік күнін неге тойламауым керек? Неге? Неге тойламауым керек? Мен ұят емес пе айналайын? Сіздер енді бұлай жүріп сезімін тыңдап, менің сөзімді емес, жүректегі сезімді тыңдап, өздеріңіздің жүректеріңізді сезімді, иә, тыңдап жауап беріңіздер. Ұят емес пе? А? Лайықты деңгейде неге тойламасқа? Биыл солай болсыншы, мен соны тілеймін. Мен көшеге шыққым келеді, айқайлағым келеді, ән ұран айтқым келеді. Кешіріп қойсын, бәрі кешіріп қойсын. Алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз. Енді алашты ешкімнің қорлығына бермейміз. Біз Қазақстанды сүйеміз. Және қазаққа біз үміт артамыз. Қазақ халқы түрк халықтарының ішінде ең намысы күшті халықтардың бірі. Және оның тілі түркі тілдерінің ішінде ең байы. Мен осын филолог ретінде, филология ғылымдарының докторы ретінде айтып тұрмын. Болашаққа деген сағынышымыз өшпесін. Көк байрағымыз түспесін. Алаштың бағы ашық, қазақ елі мәңгілік болсын. Халқымның бірлігі үшін